арнайы медициналық отряд бойынша тарқатылды. Штаб бастығының орынбасары. Ал жолда мұра. Сауат берді Избран. Бүгін сіздер қазақ жеген орлас достық диван халқына көмек көрсетуге кеткелі тұрсыздар. Бұл бір жағынан оңай емес, жауапты міндет, жауапты тапсырма. Бірақ екінші жағынан бұл үлкен сенім, бұл үлкен абырой, бұл мәңгі есте сақтарлық, есте қаларлық тапсырма. Қазақстан мұндай халықаралық көмек көрсету шаралардан тыс қалмай, президенттің тапсырмасымен әскери медициналық қызметшілерді жіберіп отыр. Біздер халықаралық іс-шараларға үлес қосып отырсыздар. Уважаемые офицеры, сержанты, солдаты, вы направляете соответственные миссии по поручению президента Республики Кубань для оказания помощи пострадавшим во время взрыва в порту Бейрута. Сейчас в Ливане ситуация сложная, не хватает медицинских работников, мест в госпиталях, многие страны оказывают помощь, и Казахстан не остался в стороне от этой беды. Сіздердің жұмыстарыңыздың нәтижесі, ең басты нәтижесі денсаулығы, халқына келген зардап шеккен адамдардың ризашылығымен алынса. Сапарыңыз сәтті болсын, аман есен елге оралыңыздар, біз сіздерді асыға күтеміз. Алғыс тілеймін.